Мында келіңдер, мында келіңдер. Екеуің екі корзина алыңдар, иә? Бізде қызық челлендж болады бүгін. Бүгін біз үйге керек продуктыларды аламыз, бірақ біз сіздерге көмектеспейміз. Сендер күнде не көріп жүрсіңдер, соны өздерің алу керексіңдер. Сосын соңында мен айтам, қайсысы дұрыс, қайсысы дұрыс емес. Иә ма? Түсіндіңдер ма? Күнде біз үйге қандай продукты алып жүрміз, соны аласыңдар, иә ма? Сосын мен тексеремін, кім дұрыс жасады, кім дұрыс жасаған жоқ. Хорошо? Менен сұрамайсыңдар, мынау керек па, керек емес па деп, хорошо? Ал давайте, удачи вам. Нұрасыл да бірдеңе аламын деді. Ибраш та бірдеңе аламын деді. Бәрібір жүре беріңдер. Әртүрлі заттар алыңдар. Екеуің бірдей қайталамаңдар бір-біріңді, иә ма? Бағасы 10 мың теңгеден асып кетпесін. Так, Нұрали не алып жатыр екен, қарайын. Молодец, Нұрали огурцы алып жатыр. Иә, бізге огурцы керек. Біздер үйде огурцыдан салат жасаймыз, иә? Дұрыс огурцы алдың ба? Ата, қандай огурцы алдың, қарай жіберейін. Аха, мә, күшті огурцыдан алыпты Нұрали. 82. Молодец, Нұрали. Мә, Нұрасыл картоп алып жатыр, молодец. Хозяйственный. Я, үйде картоп жоқ, дұрыс. Картоп алып жатыр үйге. Акиш. Мхм. Бір. Шықты ғой. Мхм. Нұрасыл, аз емес па картобың? Үш. Картоп керек па? Білмеймін, өзің біл. Керек емес. Мына балапандар деген көтере алмағаннан папасы көтеріп жүр, мына корзинканы толтырыпты, екі корзинканы. Менікі міне. Мәссаған. Біз мынандай сүт аламыз ба? Мен просто өзім печенье жеп, әжем маған аз қойып береді. Сосын өзімнің сүтімді алайын деп едім. Өзім ішетін. Ай, ай. Мә, папасы көмектесіп жатыр. Жоғарысынан алып бер. Негізі көмектесуге болмайды. Өзі айтты ма? Өзі айтты, иә. Мен алайын, сосын алып берші деп. Жарай ма? Давай. Бол, бол. Неше? 55. Әкел. Иә. 55 деген қайда бас? 55. Үйде какао бітіп қалды. Какао бар үйде. Нұрас, Ибраш деген өзіне мынандай шоколадтар алып жүр екен. Бұл өзінің тамақтарын алып жүр. Мына жерде не алайын деп жатсың, Ибраш? Йогурт па? Мен не алуға келдім? Не аласың, Ибраш? Аш, аш. Ашып беріңдер, алсын өзі. Ибраш өзі алсын. Олай жетпейді. А, растишка салқын ғой ол. Агуша ана жақта ғой. Агуша ана жақта дейді. А, ол пакетіне жинап жатыр бәрін. Өзінің пакетіне. Өзінің жейтін тамақтарын алып жүр ол. Ай, Ибраш, қатырасың сен. Кілең шоколад, кілең тәтті шопоголиксің ғой сен жүрген. Нұрали үйге керек заттарды алып жатыр ғой. Нұрали салапанға салып тағы да бірдеңе алайын деп жатыр. Күріш, күріш. А, күріш, иә, үйде күріш бітіп қалып еді как раз. Күріш, күріш, күріш. Бізге тағы макарон. Алған керек бізге. Нұрали күріш алайын деп жатыр. Мен аппарат күшті екен. Күріш. Ал бізде Астанадағы колбасалардың бағасы мынандай ряба 1505 теңгеден, мындай 560 грамм 359 теңге. Корольдік ішікпен шұжығы дейді. Мынандай бар, мынандай. Мына ряба негізі арзандау. А, біз алатын мынандай президентский 3200 Қандай грамм екен. колбаса керек? Төгілмес үшін ба? Иә. Молодец. Төгілмеу үшін, сосын удобно болу үшін. А, молодец. Ага. Қызыл сиыр сияқты. Дұрыс айтады Нұрасыл. Иә, біз мынандай қаймақ алып жүрміз. Срогын қарайық. Срогы нормальный ма, қарап ал. Я 30. 30, а, хорошо. Алам. Не алайын деп жатыр Нұрасыл? Нұрасылдың жақсы көретін кефирі бұл. Мына жерде йогурттар тұр. Май керек бізге. Оны ашуға болмайды, кассадан өткіземіз, сосын ашамыз, иә ма? Ибрашты маса шағып алыпты, Астанада маса көп. Не алайын деп жатыр? Қайсысын алып берейін? А? Мен оған дейін балдар тамақтарды алып жатыр, мен бағаларды қарап келейін. Мына қаймақ 970 болған. Біз бұрын 800 бір нәрсеге алып жүргенбіз. Былтырғы жазда биыл 970 болыпты. 830 болды ау деймін былтыр. Ибраш папасымен жүр. Ибраш не алып алған қолына? Мәссаған. Ибраш, не алып алдың сен? Ем. Ау? Киндер. Мындай. Киндер шоколад? Мхм. Мына қаймақты айтам. Алдыңғы жазда 830 болып еді, мына жазда 970 болыпты. Сүзбе 1045. Нұрали алма алып жатыр үйге, алма керек дейді. Ибраш, сен не алғансың? Көрсетші. Ашшы. Кассадан өткіземіз, аш. Аш, кассадан өткіземіз, Ибраш. Ибраш, кассада апаға береміз, апаға. Апаға береміз. Кассадан өткіземіз. Иә, әкел, әкел. Әкел. Өзім беремін. Брест-Литовский сырлары күшті, скидка болып жатыр екен мында. Может, мынау? Андай колбаса сендер жейсіңдер ма? Мен рахаттанып демалып жүрмін. Балдар деген өздері алып жатыр. Смолда бір күштісі мында, мынандай күшті выпечкалер сатады мында. Мынандай печенькілер бар, мындай трубочкалер бар. Мына қара, мынандай трубочка бар. Трубочка, а мынандай. Қандай? Қазір қараймын не торт екенін, иә? Мынандай, мынандай купи. Какой твой любимый? А, орешки? Шоколадный бар. А, хорошо. Алайын ба? Так, балдар бізде енді міне алды. Қарайық енді, кім не алды екен. Так, Нұрасыл не алған, қарайық. Сүт өте дұрыс. Біз үйге сүт аламыз осындай упаковкадағы местный сүттерді. Тауық, иә, керек бізге. Керек. Так, тағы не бар бізде? Мынандай наггетсы. Иә, олар жақсы көреді наггетсы. Біз алып жүрдік мынандай наггетсыды. Творог. Өте керемет, мен жақсы көремін творогты. Рафинад. Мынау керек емес бізге. Минус бір зат. Так. Мынау кімге? Маған. Саған, жақсы, жарайды. Походу менде. Мынау саған. Минус болады. Саған. Мынау маған ба? Рахмет, жаным. Мына шоколад кімге? Өзіме. Өзіме. Аха, шай ішуге. Шай ішуге, жарайды. Мен любимый конфетімді алыпты Нұрасыл деген. Андай Каракум деген. Мынау сенікі ма? А, мына Каракумды мен өте қатты жақсы көрмеймін, бірақ мейлі, атаға шай ішуге болады. Өзінің йогуртын алыпты, дұрыс. Мына қаймақ бізге керек, дұрыс. Сухари, иә, папасы жақсы көретін сухариді алыпты. Май, Иртыш, иә, дұрыс, біз алып жүрген май бұл. Келесі тағы не алдың? Шай. Чай алған ме? Иә, үйде шай бітіп қалды, чай алыпты Нұрасыл, дұрыс. Біз алып жүрген шайды алыпты. Ме, жұмыртқа алыпты еще мынандай, қараңдар. Ой, мынандай жұмыртқа алыпты Нұрасыл, үйге керек зат екен бұл. Иә, жұмыртқа бітіп қалды үйде, иә. Нұрасыл молодец, өзіне. Өзіне алған, мамасына алған, үйге алған. Мынандай орешка. Тоже. Иә, орешка, өзінің любимый орешкасын алыпты. Так, осымен бітті, иә, Нұрасыл? Мә, еще банан алыпты Нұрасыл өзіне. Қайда, қарайын? Қандай банан алған? А біреу алдым, біреу. Банан? Еще картоп алды. Мә, картоп алды еще, молодец, Нұрасыл. Лайк, лайк, лайк. Үйге не керек екенін біледі екен. Тек қана Нұрасылдан бір зат алып тастадық. Так, Нұрали не алған? Так, мен мына суды алып тастаймын. Газдан. Өйткені бұл газдалған су. Бізде газдалған ба, мен? Иә, минус бір. Огурцы, молодец. Огурцы бізге Как керек. Көп алдым. Иә, сүт керек, бірақ біз мынандай сүт алмайтын едік қой. Өзіме алғым келіп тұр. Өзіне жақсы, өзіне алыпты. Гречка керек, үйде гречка бітіп қалды как раз. Мынау кімге? Бонди печенье. Мен жегім келіп тұр. Нұрали сүтпен жегісі келіп тұр. Мынау кімге? Ибрашқа. Братишкасын ойлап алыпты. Мынау кімге? Өзіме. Өзіне алыпты. Мынау кімге? Мынау шаймен ішемін бір жерде. Шаймен ішемін дейді. Жарайды, өткізейін. Алма, молодец, үйге алма алыпты. Мынандай колбаса алыпты үйге. Күріш алыпты. Мәссаған. Молодцы. Болды. Нұралиден де, Нұрасылдан да мен тек қана бір заттан алып тастадым. Қалған бәрі үйге керек заттар. Кет. Лайк. Молодцы. Екінші частьта мен үйде распаковка жасаймын. Бәріне пока. Хорошо. Пока, пока. Аха. Бүгін біздің балдар покупка жасады. Бізде, міне, мынандай шықты. 24 мың, а, 20 мың 988, 21 мың теңгеге почти покупка жасады. Жүр. Ал кеттік. Үйге қарай қазір распаковка жасаймыз.